15 қазаннан бастап қаламызда от шағу маусымы басталады. Жылу жүргізу уақытында газбен қатты отын иісінен улану фактілері жиі орын алады. Осыған орай арнайы мамандар 9-ші сектор тұрғындарына өрт қауіпсіздігін болдырмау және алдын алу туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Қазіргі таңда Түркістан қаласы аумағында қала тұрғындары мен қала қонақтарына жылыту маусымының басталуына байланысты түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл акцияға Түркістан қаласы төтенше жағдай басқармасы және Түркістан қаласындағы нөмір 1-ші мамандығының өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері жұмылдырып отыр. Сонымен қатар Түркістан облысы бойынша энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық қызметкерлері қамтылып жұмылдырылып отыр. Бұл акция барысында жылыту маусымына дайындық ретінде тұрғын үйде қолданылатын қатты отын мен қолданылатын пештерде мұржаларын тазалау және пештердің дұрыс пайдалануы бойынша, сонымен қатар тұрғын үйдегі өрт қауіпсіздігі бойынша және электроэнергетикасын дұрыс пайдалануы бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. Бұл акция қарсаңы осы жылыту маусымы аяқталғанша әр жексенбі сайын жалғасын табады. Шарада 20 жеке құрам тұрғындарға арнайы жадынамалар тарқатты. Онда өрт қауіпсіздігін сақтау қағидалары, электр құрылғыларын пайдалану, жылыту пештерін дұрыс қолдану жайлы толық мәлімет берілген. Түркістан қаласы 1-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің басшысы Дәулет Тәңірбергенов өткен сенбіде бастау алған шара жалғасын табатынын және 1,5 ай ішінде барша қала халқына түсіндірме жұмыстары жүргізілетінін айтты. Негізгі мақсатымыз улы газдан улану, яғни тұрғындар қазір пештің кендерін дұрыс пайдаланбауының салдарынан сондайлардың барлығын алдын алу үшін біз мынандай жадынама парақшасын тарқатып отқан жағдайымыз бар. Бұл жадынама парақшамызда әрбір, мысалы үшін, тұрғын үйдегі газ қондырғыларының дұрыс пайдалануы бар, қатты отын дейміз ғой, яғни тас көмір дейміз, көмірдің пайдалану тәртіптері, жас балалардың сіріңкемен ойнауы және электр қуаттағыш дейді ғой, яғни кейбір үйлерде қосымша светпен пешпен отырады. Солардың пайдалану тәртіптері бойынша барлық нұсқамалар мынандай жадынамада көрсетілген. Мен қазір осы тұрғындардан сұранарым, әрбір келген өртке қарсы қызмет осы өрт қауіпсіздігі бойынша жүргізіп жүрген қызметкерлермен дұрыс бағыт-бағдар алып, алдағы уақытта осындай кемшіліктерге жол бермеу мақсатында, яғни адамның өмірі шығынға келмеу жағдай мақсатында үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатқан жағдайымыз бар. Қазір бүгінгі таңға біз мынау 9-ші сектор дейді қазір, яғни Жуковский дейміз, 9-ші секторда қазір 20 баланы қамтып отырық. Тілсіз жаудың алдын алу шаралары көптеп ұйымдастырылса да өрт оқиғаларын болдырмау мүмкін болмай тұр. Егер қала тұрғындары қауіпсіздік шараларын сақтаса, төтенше жағдайдың алдын алу біршама жеңілдіреді. Осы ретте үйелерін мамандар айтқан кеңестерге құлақ асып, қаламыздың тыныштығына бірге атсалысуға шақырамыз. Айман Әлмен, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.